Елімізде коронавирус індеті дендеп барады, кейбір өңірлерде эпидемиологиялық ахуал ушыққан. Мәселен, Атырау облысында соңғы тәулікте 480 адамның ауру жұқтырғаны белгілі болды. Ал солтүстікте көрсеткіш 3,5 есе артқан. Осыған байланысты санитарлық шектеулерде күшейтіліп жатыр. Аймақтан тілшіміз айтып берсін. Бүгіннен бастап Атырауда сауда үйлері, қоғамдық тамақтану орындары, спорт кешендері мен кинотеатрлар сағат 17:00-ге дейін ғана жұмыс істей алады. Сенбі, жексенбі күндері қызметіне шектеу қойылады және бұл нысандарға ашық жобасын қолдану міндеттелген. Ал қалғандарының қызмет көрсету уақыты шектеліп, спорт кешендері мен фитнес орталықтары жабылды. Былтырғы жылғын шілде айында 5000-нан астам ауыратын болса, қазір 7000 болып, антирекорд көрсетіп отыр коронавирус инфекциясының көрсеткіші. Күнделікті 480-500-ін айналасында аурушаңдық тіркеліп отыр. Қаулыға өзгеріс енгізіліп отыр Атырау облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің бүгіннен бастап күшіне енді карантиндік шаралар күшейтіліп. Солтүстік Қазақстан облысында коронавирустық инфекция 3,5 есеге артқан. Соңғы 2 аптада өңірде 1,5 мыңға жуық адам ауырып қалған. Осыған байланысты қалада қосымша стационар ашылды. Қазір бірінші аурухана қайта құрылып, науқастарды қабылдай бастады. Сонымен қатар Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің жатақханасы да дайындалып жатыр. Мамандар бөлмелерге медициналық құрал-жабдықтар мен төсек орындар жеткізуде. В области развернуто 1200 коек инфекционных стационаров. Қазір облыс бойынша 1200 стационарлық төсек бар. Оның тең жартысы бос емес, ауырып жатқан адамдар өте көп, керек болса, тағы да қосымша орындар ашылады. Жаңа шектеу ережелері бүгіннен бастап Шығыс Қазақстанда да бекітілген. Өңір қызыл аумаққа енгендіктен облыс ішіндегі және қалааралық автобус қатынасы тоқтады. Демалыс және мереке күндері Семей мен Өскемен қалаларында қоғамдық көлік жүрмейді. Жағажайлар мен аквапарк жұмысы да тоқтайды. Бұл күндері тек Ашық жобасындағы кинотеатрлар мен қоғамдық тамақтану орындары және спорттық кешендер жұмыстарын жалғастыра алады. Дәл осындай нысандар басқаларға қарағанда 2 сағат ұзағырақ қызмет ұсынады. Десек те ірі сауда ойын-сауық орталықтары жаппай кешкі сағат 6-да жабылуы тиіс. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар.